сәлеметсіздер ме, құрметті оқытушылар. Бүгін сіздермен жалпы Core онлайн платформасымен танысып өтейік. Ең бірінші, жалпы Core дегеніміз не деген сұраққа жауап берейік. Бұл білім беру материалдарын, білімді тексеру, кері байланыс орнату мен электронды журналдарды құрастыруға арналған онлайн платформа болып есептелінеді. Жалпы ерекшеліктері немесе артықшылықтарын атап кететін болсақ, біріншіден, сіздерде кез келген бір жағдайлар шығып қалған жағдайда сіздер сабағыңызды алдын ала осы платформаға салып, офлайн түрде жүргізе аласыз. Яғни де сізде интерактивті түрде жалпы сабағыңызды студентке өткізе аласыз. Енді екіншіден айтатын нәрсе, бұл жерде сіздер бәріміздің үлкен жаңағыдай қиыншылыққа әкелетін проблемалардың бірі ол үй жұмыстарын тексеру, әрқайсысын отырып, әрқайсысын жауап қайтару деген сияқты. Бұл платформада сіздерде барлығы автоматты түрде жүйеленіп, өзі қателерін көрсетіп береді, студенттікін тексеріп, өздеріне де жауаптарын айтады, кім қанша балл жинағандығы жайлы. Сонымен қатар бұл жерде электронды журнал да бар. Және де сіздер өзіңіз цифрлық іздерін осы программада автоматты түрде ала аласыздар. Келесіде егер де қосымша ақпарат алғыңыз келсе, онда мына сізге берілген сілтеме бойынша өтіп оқысаңыз болады. Ендіше бірден Core платформасына өтейік. Сіздер Core App I деген ссылка арқылы өтсеңіздер, сізде бірінші бет мынандай терезе шығады. Яғни де кез келген біздің сабағымызды жасауға кіріспес бұрын біз білеміз, бізде тіркелу бөлімі болатынын. Ол үшін біз осы вход және регистрация деген жерге басатын болсақ, кешіріңіздер, мен бірінші шығып сіздерге көрсетейін. Мына жерде регистрация, яғни де тіркелу бөлімінде өздеріңіздің Gmail-ыңызды жазасыздар, парольді өзіңіз құрастырасыз, яғни құпия сөзіңізді, аты жөндеріңізді қойып, я ознакомился со всеми соглашениями и принимаю условия деп зарегистрироваться дегенге басасыздар. Мен алдын ала тіркелгендіктен сіз бірден осы жерден VT арқылы кірейін. Өздеріңіз көріп отырғандай, менде бірнеше мына жерде сабақтарым бар, алдын ала құрастырылған, бірақ сіздермен жаңадан қалай сабақ құру керектігін көрсетейін сіздерге. Ол үшін мына жақтағы, сол жақтағы сіздер көріп отырғандай, біз плюсик батырмасына басамыз. Урок дегенді таңдаймыз, түнде пустой урок, жаңадан бастауымыз керек. Өздеріңіз көріп отырғандай, бізде мынандай терезе шығады. Осы жерге біз өзіміздің керекті мына жақтағы материалдарымызды қоя аламыз. Мына біздің берілген көмекші құралдары арқылы. Бұны қалай жасаймыз? Ең біріншіден бастамастан бұрын біз өзіміздің тақырыбымызды берейік. Өзім ИКТ-дан беретін болғаннан кейін осылай өз пәніме арнап жасай берейін. Бұл жерде студенттер Draw.io деген біз бағдарламаны көрсетемін, оларға үйретемін. Келесідей мынадай тексті енгізуім үшін мен тінтуірдің үстіне екі рет басып, бүйтіп жібермей батырманы осында әкелуіміз керек. Міне, алып келдік. Енді осы жерге мен өзімнің дайындап қойған мысалға текстімді қоя аламын. Қойды. Енді көріп отырғандарыңыздай, бізде мына жерде әлі орын бар. Сондықтан келесіде медиа файлды қосайық өзімнің бейне дәрісімді. Бұл жерде сіздер компьютерден енгізе аласыздар бейне дәрісіңізді. Немесе жай ғана мына жақта өзіңіздің сілтемеңізді қоя аласыз YouTube-таға немесе Google дисктегі. Мен енді өзім YouTube-қа жүктеген болатынмын алдын ала. Сондықтан мына жерге сол сілтемені қойсам, автоматты түрде көріп отырсыздар, видеом менің жүктелді. Жақсы, енді біздің мына тұрған бетіміз аяқталып та қалды, орын жоқ басқа сияқты. Сондықтан сіздер мына жақта добавить страницу дегенде міндетті түрде басу керексіздер. Басамыз. Енді келесі біз изображение дегенді қосайық суретті. Тағы да сол сияқты мына жерде сілтемені қоя аласыз сіздің суретіңізге. Және компьютерден де біз енгізе аламыз. Кірейік.
міне сақтап қойдым. Және де сонымен қатар мен бұл суретке өзінің сипаттамасын бере аламын. Example of diagram. Енді тағы да добавить страницу дейміз. Упражнение қосайық. Осы жерде упражнениені айтып кетейін. Біз тек қана Learning Apps деген бағдарлама, яғни платформа арқылы ғана қоса аламыз бұл упражнениені. Сіздер бұны Гүлира Заманбековнаның лекциясында тыңдаған өткен болатынсыздар. Сондықтан сіз кеше үй жұмысыны жасаған болсаңыздар, осы өзіңіздің дайындаған жаттығуыңыздың сілтемесін біз көшіріп, мында қояйық. Сонда автоматты түрде біздің жаттығуымыз да осы жерде тұрады. Келесідей, қазір жүктелсін, сонымен қатар, яғни көрдіңіздер. Жақсы, қайтадан добавить страницу дейік, документ қосайық. Осы жерден сіздерге айтып кетейін. Жалпы бұл мына жақтағы қатарды сіз өзіңізге қалай икемді, қалай ыңғайлырақ, қалай дұрыс болады деп өзіңізге әртүрлі жаңағыдай қоя аласыздар. Мысалы, бірінші документ қойғыңыз келсе, яғни өзіңіздің сабағыңыздың силабусын немесе сабағыңыздың мазмұнын қоямын десеңіздер, соны бірінші қойып мында көшірсеңіздер болады. Және де тағы да айта кететін жайт, бұл жерде сіздің жаңағыдай көшіретін неңіз, документіңіздің көлемі 5 мегабайттан аспауы қажет. Егер асып кететін болса, онда мында Google дисктегі презентацияларыңыз бар болса, осы жерге сілтемесін қоя алуыңызға болады. Енді мен мына жерде өзімнің сабағымның бір презентациясын қойып кетейін. Осылай жүктеле берсін. Добавить страницу дейік. Енді біз барлық мәтін құрылғыларын қолданып, бәрін қойып шықты. Қалай қойылу керек екенін өте ыңғайлы және оңай екенін көрдік. Енді ше келесіде біз жалпы тестілеуді қалай жасауға болатынын көрейік. Ол да өте оңай. Ең бірінші біз мына жердегі тестті жылжытып алайық. Мына жерде бірнеше жауап дұрыс дегенді таңдай аламыз, немесе бір жауап дұрыс дегенді таңдаймыз. Бізге қазір бір жауап дұрыс деген көбіне келіп тұр. Осы жерде мысалға draw.io, яғни draw.io дегеніміз не деген сұрақ. Мысалға оған ол тек қана видеоны көру арқылы ғана, және біздің жаңағы мына жақтағы қалдырған ақпарат мәтінімізді оқығаннан кейін бірақ жауап бере алады. Оны білмесе, ол қалай жауап береді деген сияқты сұрақ. Жарайды, мына жерде мысалы кез келген бір жауапты жаза қояйық. И дұрыс жауап деп мынаны таңдайық. Келесі добавить страницу дейміз. Открытый вопрос жасай аламыз, яғни ашық сұрақ қоя аламыз. Мысалға жаңағы draw.io-ның қандай құрылғыларын білесіз деген сияқты. Right. Мен сұрақты өзгерттім. Яғни өз ойыңызды айтып кетсеңіз деген сияқты draw.io деген бағдарламаға. Және студенттер мына жерде өздерінің жауаптарын бере алады. Енді келесідей, мына жерде орнымыз бар әлі де, біз заполни пробелы деген сұрақты қойсақ болады. Өзіңіз таңдай берсеңіз болады, өзіңізге ұнағанын әрқайсысын көріп, бәрін жасап көрсеңіздер болады. Мына жерде мысалға draw.io is деп көп нүкте қойсаңыз, ары қарай студенттеріңіз өзі толықтырады. Міне, мына жерде сосын тағы да басқа сөйлемдеріңізді қоса берсеңіз болады, мысалы пропущен ретінде. Хорошо. Мына жерге дұрыс жауап беру керек. Is деп жазып көрейік. Осы жауапты жазатын болса, онда ол дұрыс деп шығады. Добавить страницу дейік. Сол сияқты вопрос сақта проверка дегенді қойсақ болады. Өзде
солай жаңағы тест сияқты жасай берсеңіз болады. Мына жақта сұрағыңызды қойып, мында жауабын жазып. Бірақ егер де бұл керек емес десеңіз, мысалға мына жерде жою белгісін баса аласыздар. Тағы басқа осының барлығын көрсеңіздер болады. Және де ең соңғы, және де ең маңызды ол біз кері байланыс студенттермен жүргізе аламыз осы жерден. Яғни сіз как опрос ретінде оны өткізе аласыз, немесе ашық сұрақ ретінде. Біз енді опрос ретінде қоятын болсақ, мына жерде один ответ емес, несколько ответов бола алады, дұрыс па? Енді сабақ жалпы ұнады ма сізге деп сұрауға болады. Мына жерге я ұнады, жоқ, бұл қызық емес болды. Және де мына жерге өзінің жауабын да қоса алатын, другое деп қосайық та, мына жерге өз жауабын қойса болады. Жақсы, енді сабағымызды жалпы бітіргеннен кейін, толығымен қоятын заттың бәрін қойып болғаннан кейін, біз міндетті түрде опубликовать деуіміз керек бұл сабағымызды. Көріп тұрсыздар, жасылмен урок опубликован деп, яғни жариялап біттік. Сізге жариялап болғаннан кейін мынадай екі сілтеме шығады. Біріншісі бұл студенттерге немесе оқушыларыңызға жіберетін сілтеме, ал екіншісі мұғалімдерге жіберілетін сілтеме. Мына жерде сіз мына сілтемені студенттерге жіберсеңіз, олар жаңағыдай тіркелу бөлімін өтпей-ақ бірден жауап берсе болады. Яғни бұл программаны олар телефонға жүктеу керек, немесе компьютерге жүктеу керек деген бұл жерде қажетті нәрселері жоқ. Бірден сілтеме арқылы өтіп тапсыра алады. Мысалы, WhatsApp-тан да жіберсеңіздер, Telegram-мен, Discord-пен, универ жүйесіне тіркесеңіздер де әйтеуір кіре алады. Енді осы жерде мен алдын ала сіздермен жаңа сабақ өткізген болатынмын мына жерде. Соның мына жерде егер де біз кім қалай тапсырғанын көреміз, қалай көруге болады десеңіздер, мына жерде прохождение дегенге кіресіздер. Цифрлық іздерін көре аласыздар. Мына жерде біріншіден әр студент әр қайсысы қалай жауап бергенін жалпы көре аласыздар. Мына Динара деген кісіге кіріп, мысалға, кім дұрыс жауап берді, кім дұрыс емес жауап берді. Мына жерде видеоны көрді ма, көрмеді ма, көрініп тұр ол кісі видеоға жалпы кіргені жайлы. Енді включить режим просмотра статистики дегенге басақ, жалпы біз кім қалай жауап бергені жайлы мына жерде диаграмма арқылы көре аламыз. Кім дұрыс жауап берді, кім дұрыс емес жауап берді. Сонымен қатар ответы на всех страницы дегенге басатын болсақ, кім қай бөлімде дұрыс жауап берді, қай бөлімде қате жауап берді. Соған байланысты біз өзіміз де анализ жасай аламыз. Студент мына сабақты немесе мына тақырыпты жақсырақ алды, ал мына тақырыпты дұрыс ала алмады деген сияқты. Егер де бөлек-бөлек бүйтіп кіретін болса, мысалы мына жерде текстке және видеоны көрініп тұр, мысалы барлығы ешкім көрмей бірден тестке жауап берген екен. Ал егер де студент видеоны, текстті оқыған болса, онда мына жердегі мынау бізде жасылмен жанады. Жарайды, жалпы сіздерге осы жерде тағы да бір айтатын маңызды нәрселер, заттар, ол бұл сабақтарыңыз сізде екі апта ғана тұрады. Екі аптадан кейін бұл жойылып кетеді. Сонда сіз алдын ала жаңағы дайындап қойған материалдарыңызды сақтап қойсаңыз, өстіп жүктеп отыра аласыздар. Сіздерде бір 10 минут, 5 минут өтеді бір сабақ жасау үшін орташа есеппен алғанда. Бірақ егер де сіз әр уақытта бұлай жасап отыра бергім келмейді десеңіз, сіз мына жерде әрине подпискада жасай аласыздар. Бірақ мысалға бір активный курсыңыз үшін 990 рубль кетіресіздер деген сияқты, бірақ жалпы сіздер фриді да қолдана берсеңіздер болады. Осымен жалпы мен өзімнің мастер-классымды аяқтадым. Сіздерге тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.